Сәлеметсіздер ме? Алматы қаласы қоғамдық денсаулық басқармасының жоғары медициналық колледжінің тарих пәнінің оқушысы Бекметова Гүлнар Досбекқызы. Балалар, бүгінгі біздің қарастыратын жаңа тақырыбымыз Қазақстан қала мәдениетінің дамуындағы Ұлы Жібек жолының рөлі деп аталады. Сабақтың мақсаты Қазақстандағы қала мәдениетінің пайда болуы мен дамуындағы Ұлы Жібек жолының рөлін анықтап баға беру. Оқыту нәтижелері 10-12 ғасырлардағы Ұлы Жібек жолындағы қалалық мәдениеттің даму ерекшеліктерін талдау. Ал енді балалар, экранға назар аударсақ, орта ғасырлық қала, Ұлы Жібек жолы бойында керуен тақырыбында екі сурет берілген. Осы екі суретті қалай байланыстыруға болады? Иә, дұрыс айтасыңдар. Ұлы Жібек жолы елдер мен халықтардың қарым-қатынасын нығайтты, мәдениеттердің алмасуын болдырды, сонымен бірге орта ғасырлық қалалардың дамуына ықпал етті. Жалпы Ұлы Жібек жолы алғаш рет Қытай жерінен бастау алып, алғаш жібек матаны тасымалдады. Соған байланысты жібек жолы атауын 1877 жылы неміс ғалымы географ фон Рихтгофен ұсынған болатын. Оның Қытай атты еңбегінде алғаш аталған бұл тарих термин ғылыми әдебиеттерде қалыптасып кетті. Жалпы жолдың маңыздығы мен мыңдаған шақырымды құрайтын қашықтығына байланысты ұлы сөзі қосылды. Енді балалар Ұлы Жібек жолы туралы бейне материалға назар аударамыз. Бұл атау Қытайда жасалатын жібек матасына байланысты шыққан. Ұлы Жібек жолы мынадай бағыттардан тұрды. Жібек жолының басы Қытай жеріндегі Хуанхэ өзенінің аңғарындағы аудандардан басталды. Ол Ұлы Қытай қорғанының батыс шебінен Іле өзені арқылы Ыстық көлге жетті. Жол осы арада батысқа және солтүстік батысқа қарай шығу үшін оңтүстік, солтүстік бағыттар болып тармақталды. Жібек жолы халықтардың арасындағы сауданың дамуына үлкен әсер етті. Сонымен қатар, ол шығыс пен батыс елдерінің арасындағы халықаралық қарым-қатынастың дамуында маңызды рөл ойнады. Қытай жазба деректеріне қарағанда, Жібек жолының халықаралық қарым-қатынас жағынан жандана бастаған кезі біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырдың ортасына сәйкес келеді. Қытай императоры У Дидің 138 жылы батыс елдеріне қарай аттандырған елшілігі 13 жылдан кейін оралған. Міне осы елшілік оралған кезден бастап, Қазақстан мен Орта Азия жеріне және батыстағы елдерге жібек артқан керуендер шыға бастаған. Сауда кезінде жол бойындағы елдер өзара мәдени байланысқа түсті. Ұлы Жібек жолының ұзындығы 12 000 шақырымды құрады. Ұлы Жібек жолының өркендеген кезеңі 7-8 ғасырлардағы түркі кезеңі мен 12-14 ғасырлардағы Шыңғысхан кезеңіне сәйкес келеді. 7-8 ғасырларда Евразия даласында батыс пен шығысты байланыстырған Түркі империясының пайда болуы Жібек жолындағы сауда қатынасын қыздырды. Түркілер Қытайдан Византияға бағыт алған керуендерден үлкен пайда тауып қана қоймай, мыңдаған шақырымға созылған керуен жолдарындағы қауіпсіздікті қамтамасыз етті. Ұлы Жібек жолының өркендеуінің екінші кезеңі 12-14 ғасырларға сәйкес келеді. Себебі 13-ші ғасырдың басында түркілерді бастаған Шыңғысханның бүкіл Еуразияны біріктірген империяны құруы батыс пен шығыс арасындағы сауда қатынасының оңай жүзеге асуына мүмкіндік берді. Империяда пошта бекеттерінің салынуы, дін мен тіл еркіндігі және мемлекеттің керуен жолдарындағы қауіпсіздікті қамтамасыз етуі сауданың дамуына үлкен әсерін тигізді. Кейінірек 14-ші ғасырда Жошы ұлысының кезінде де батыс пен шығыс арасындағы сауда қатынасы жақсы дамыды. Әсіресе Жібек жолының Жошы ұлысы арқылы өтетін солтүстік батыс бағыты үлкен маңызға ие болды. Солтүстік батыс бағыты Үрімжі арқылы Алмалыққа, одан Орталық Азиядағы Тараз, Отырар, Түркістан, Сығанақ, Жент қалаларынан өтіп, Батыс Қазақстан аймағындағы Сарай Берке, Сарай Бату, Сарайшық, Қажы Тархан қалаларына барды. Ары қарай Қырымға жетіп, Қырғыер, Бақшасарай қалаларынан Қара теңіз арқылы Ыстамбұлға табан тіреді. Аталған бағытта Сарай Берке, Сарай Бату, Сарайшық, Қажы Тархан, Қырым, Қырғыер, Бақшасарай және тағы да басқа жүздеген қалалардың бой көтеруі Жібек жолының дамуына зор мүмкіндік тудырды. Мемлекеттің керуен жолдары өтетін аймақта қауіпсіздікті қамтамасыз етуі, үлкен сауда орталықтарының пайда болуы солтүстік-батыс бағытындағы сауданың дамуына жағдай жасады. Қазақстан мен Жетісу арқылы өткен Жібек жолы
14-ші ғасырға дейін пайдаланылды. Оның жойылуына тайпалар арасындағы соғыстар мен қытайлықтардың теңіз жолдарын игеруі себеп болды. Ғасырлар өте келе, Ұлы Жібек жолының тарихи орны мен маңыздылығы Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық дәлізінің құрылысымен жалғасты. Балалар, жаңа тақырып түсінікті болса, кері байланысқа сіздерге мынандай тапсырмаларды ұсынамын. Бірінші тапсырма: көп нүктенің орнына көпестер, саудагерлер, елшілер, миссионерлер, саяхатшылар деген көмекші сөздердің бірін қойып, сөйлемді жалғастырыңыздар. Ал екінші тапсырмаға келетін болсақ, Ұлы Жібек жолы бойындағы қалалардың пайда болуы мен дамуына көз талдау жасаңдар. Яғни саяси, экономикалық, әлеуметтік, техникалық жағынан қалалардың пайда болып дамуына қалай ықпал еткендігіне талдау жасайсыңдар. Жаңа тақырып түсінікті болса, қош сау болыңыздар.